Сәлеметсіздер ме оқырмандар, бүгін біз манты дайындаймыз. Оған бізге 1 кг ұн керек, 400 грамм су, 2 жұмыртқа, 25 грамм сұйық май, 1 шай қасық тұз. Тестаны илеп болды. Мен осыны 15 минутқа бұқтырып қойым. Оған дейін мантының фаршын дайындаймын. Міне біз начинкасын дайындап жатырмық. 1 кг фаршқа 1 кг лук қосасыздар. Оған мен толтырмай тұз қосасыздар, ас қасықпен. Енді бұрыш қосамыз. Жарты шай қасық. Осыған кішкене сұйық май и салқын судан қоссаңыздар болады, чтобы сочный болу үшін. Фаршымыз дайын, тестамыз дайын. Мантоварканың табақтарына алдын ала майын жақып қоямыз, сұйық майды. Енді тестаны қатайтаймыз. Мен тестаны қатайттадым. Қалыңдығы міне осылай болу керек. Қатты қалың емес, қатты жұқа емес. Енді осымен кесіп осыған фаршымызды саламыз. Міне фаршымыз салдық. Енді осыны лепеттаймыз. Былай аламыз. Былай. Сосын былай. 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 Манта косичка істеп жатырмыз. Астына қарай тазалаймын. Мантымыз осындай болып шыға береді. Ары қарай көрсетейін. Жаңағы сығыз біреуін көрсеттім ғой. Енді былай, сосын былай, былай. Былай әкелете бересіздер. Суымыз қайнады. Енді мантымызды қоямыз. 45 минут пісіресіздер. Подливка мне лук турап қойдым. Жартысын сұйық маймен, жартысын томатпен қуырып саламыз. Мантымыз міне дайын болды. Мен бұған майонезбен емес, жартысына томатсыз лукпен сұйық майды ғана. Жартысына томатпен. Бұрын майонезбен кетчуп болмағанда осы томатпен қуыратын аналарымыз. Астарыңыз дәмді болсын. Лайк басып мені қолдап кетіңіздер.